Сендердің деректерің шықтып атыр ғой. Ол дерек сендер ғана өздерің, әркім өзінің жүйесі болады. Нәсілдік жүйесі, ақылының қуаттық жүйесі, мына тектілік жүйелерің бар. Ол әйтеуір бір өздерің аталарыңнан шығарып атсыңдар ма, басқадан шығарып атсыңдар, әйтеуір ол растық нәрсе, ол зікір арқылы шығып атқан. Бірақ оны кейін тексереміз. Сосын бір ақ нәрсе бар, қазір менен толық жалғанып тұрған Айнұр ғой. Сосын тек мен ана Айнұрдың ана маған қайынзады қайта қайта естіп, көңілде тоқтық болсын, тоқтық болсын дейді да. Егер де көңілде кәдімгі кәбірде бір реніш не болады ма, міндетті түрде соған үрді саңылып тұра, соған сезім жалғанып кетеді. Құраннан сұраудың қауіптісі кәдімгі деректі сонда. Сондықтан мен енді осы бір жыл он ай Айнұрдың көңілінде ана қашан зікір өлеңді шығарып болғанша маған соның деректері санменен көңілдегі тоқтық деген да соны тек жатақтарында жүрдім. Қазір де сол бір жеттен бір әйтеуір деп өйтіп шығардық. Себебі неге? Ол маған Алла тағаланың соны беріп жатқан жаңдырмау керек. Ал енді соған ертең сендер жалғыз оны сендер бір бірін шығу керек осыған. Ол көңілдік тоқтық неден пайда болады? Осы бірінші мына Құраннан, білімнен, ақыретті түсінуден пайда болады да. Сендер қазір көрсің, ол ақыретті түсініп жүрген жоқсың. Ертең мың жыл өмір бар, қайттан өмірге қайттан келеміз, осы істерімізге жауап береміз деген ол әйел адамның ақыл қысқа ол сия қоймайды әйел адам. Еркектерге сию керек. Бірақ еркектерге сиятын еркектердің бәрі әлі ондай дәрежеге жеткен жоқ. Нағыз енді қазір пайғамбарлық жасқа келген жәкең де болу керек еді ғой. Қазір жәкең де жоқ. Әлі айтады, мен уау сақал қойсам жұрт не дейді анау үш төрт деп айтады деп отырады. Қайта сөйтіп айтты, Алла тағала сен мұны жасанды түр не керек дейді. Алланың түрі жаратқан түрі жақсы емес па деген да. Алла сенің түріңді қандай қылып жаратса, сен солай жүр деген да. Оған не керек бар? Мен баяғыда қайда елуден төмен қой, қырықтан асқаннан кейін қырықтың ортасында мұрт қойдым, сақал қойдым. Сұрадым мен, мұрт қойсам қалай болады деп, шу отырып алып, ертеңнен бастап мұрт қойдым. Сөйтіп жүрем, маған көрсеткен сақал. Тағы сұрадым бағанадан отпан. Ой, мен сақал қойсам қалай деп, ой деп бәрі шу отырып алып, дереу соңынан бастап сақал қойдым. Шапан кисем қалай деп, тағы да шапан киіп алдым. Өйткені неге? Олар айтқан сайын, жақсылықтың бәрі сол жақта екен ғой деп. Ылғи сөйтіп теріс сөйлейтін бар. Сосын ақырында шаршатып қойды. Өйткені олар айтса мен теріс дейтінімді біледі. Құрт қой, қазір сол анау қаратсаң, кеше Айболаттың өзі жеңіп қалды. Мынандай мен тілшілердің қауымына бардым, сақалымды қарап, басыма шляпа киіп бардым. Ақымақсың дедім мен, өйткені оған дейін төменге өзіңді бейімдеуге ме? Керісінше біз жоғары қарай бейімдеуші емес пе? Бір жерге сосын біздің ақбулардың көбісі әп әдемі қордап келіп жүреді да, тойға бір жаққа барған кезде бетті ашады, былай қылып жүреді, кәдімгі жұртпен бірдей болады. Ана білезікті алып тастайды, ана үндемесін дейді. Десін, мені әдемі десін, мен жұртпен қатар болып, міне. Осы, ол Құдай қарап тұр ғой. Сөйтеді да, иманы шатаққа айналады болды. Енді қазіргі өмірсің мына ой туралы кәдімгі оқыған білімділер көбейіп жатыр. Менде да бір ақылдар бар. Мен дейді ана Толстойды оқыдым, әлемнің бәрін оқыдым, бәрін оқыдым да өзім дейді пайымдадым дейді. Біздікі дұрыс мынау қазіргі дұрыс. Сендердікі дұрыс емес деп. Ол ойды Құдай бермесе, ана бұрынғы ақыл бізге ақыл болып қазіргі заманға ол қуаты жетпейді. Ақыл мен ой, мына ақыл бұл анау ақыл деген адам атадан бері келе жатыр. Ана біздің ақылдарымыз бәрі сол ақыл. Бірақ оған заманға сай Алла тағала нұрын бермесе, ол қазіргі заманға пайдалануға келмейді ол ақыл. Ол әлсіз болады. Міне қазір жұрт ұтылмаған. Сондықтан мына ойды, кешегі ойын, ол кешегі ойын жұмсалды, бүгінгі ой керек мінекей. Сондықтан міне ой деген қазір сендер мына шындықты келтірген сайын сол ойдың қуатын көбейтіп аласың, соны жарылыңдар. Сендер ой тастап аласыңдар халыққа мінекей. Әрбір сөзде ой бар. Бірақ ертең ол бір жылдан кейін ананың бәрі әжинақ болып қалады. Өйткені ол өзінің күшін жояды. Сол заң ғой, уақытлы сал, уақытлы сал отыр сөзіңді әр уақытың алынады десем, Раушанда жүріп алып, андасында бір ай өткізіп алып, қанаяқта, Гүлшаһарда бір екі ай өтіп кеткенде енді салып жатыр да. Ол болмайды ол. Сен қандай ғылымда сол саған бүгін түсті ме? Бүгін болмаса енді ертең салуға тырыс соны. Аруақты қарап тұр ғой, онда ой қуаты бар ғой. Біз түсінбейміз онда қандай қуат тұрғанын. Ой деген сол қазіргі сол ана жұрттың ақымақтықтары, сол ана білімнің ішіндегі ой талап та, сосын мен ойшылмын дейді. Ой деген санмен келеді ол. Ол әрбір өзінің уақытпен тәуелді ол, үш бұрышқа барынады. Абайды
қазір Абайды оқып, Абайды түсініп, біз халықты оның иманға шақыра алмаймыз. Өйткені Абайдың қуаты сол кездегі ой тұр. Оған үшін сол Абай заманына жалғану керек. Міне, Абай заманына жалғану үшін не істеу керек? Оған әуел бүгінімізді дұрыстауымыз керек, да? Оған кеше өткен анау астар бар, солар арқылы, сен оның орасын сен атаңдарың тұрған кеше өткен өмірден. Солар арқылы өзі жалғанан, сен жет атаң түгіндемей, сен Абай түсінем деген ақымақтық, да? Жет атаң да өл түгінде өріп. Мына жет ата ол сол, ой жетіде дейді, ақыл алдында дейді. Қазақта сол бірақ сөзде тұр ғой, санда тұр. Ой жетіде деген сон, сен жеті сан сол жет атаңды түгіндемей, сенің жеті сәждің түгел болмай, жеті жұлдызға жалғанбай, ана жеті жетінен, сосын ана бастағы жетіні, ішіндегі жетіні меңгермей, сен ол барып, сен ана жеті ойға, ол жетінге жалғану деген жоқ мұны деген. Қазір көбісің Абайды әлі түсінбейсіңдер. Осының бәрі тұрған бір ғылым ғой, соның бәрі сендер түсінетін болсаң, сендер соны айта білулерің керек, сендер жұртқа тарата білулерің керек. Ең мына қаншамамен сендерге қайтаға жұрт оның бәрін естіп жатқан жоқ. Егер де бұны естісе бір қаншама деректер жүр, сендерге қандай зікірде де айтып жатырмын, алда айтып жатырмын, әйтеуір жеке айтып жатырмын, қаншама кетті, мен сол сөздер кейін қайталанбайды. Қалады соған менен. Мен өзімді ұмытып қаламын, аузыма не салады, соны айтамын болды сол заманында. Соның бәрі қазіргі әрбір мынау уақытты жібермей, соны пайдалана білу керек та. Алсаң қазір көбісі мені ол дұрыс қой енді бір ниеттері дұрыс, мына жәкеңнің де аламбыратқаның да үйден шаруаласы бар шығар, бірақ ала кімнің де дұрыс, бірақ неге бұл жағдайда тәуекел аз бұл еркектерде. Әуелі ана қиындықтан бастап үйрену керек та. Қиын тәуекел осы қиындық арқылы ана жоқ сол кезде барып соны қоны шығады. Мен зікірді меңгерейін, мен маңдай өзім ашын деп ол дүние тәуекел дарда қалып жатқан жоқпын десе, Алла тағала сенің дереу сенің жағдайыңды жақсартып қояды. Көрдің ба, келіп ана жын шашық жерден бастадыңдар, таулап алды ғой ғой. Сөйтіп бірте бірте жақсартады дегенге оған көбісі ақыл жетпейді да, оларға бірден дайын нәрсе керек. Сендер де жүрсің, ал енді осындай қиыннан бастаңдар, тамақты бастаңдар, ана киіз басу басыңдар, жүрсіңдер оны кесіңдер, бір завод салып беру керек сендерге, үйді алып беру керек, сонан кейін ал деген. Қиындықтан бастау керек бәріне, қарапайымнан. Сонда Құдай соған бір өзі алдына сала береді. Біз не істейміз? Бәрі кәдімгі бір осы деңгейде сол керемет бола салу керек. Сол керемет боламын деп қана заводтар салып жатыр, салып жатыр. Не ол ешқайсысын пайдалануға жарамайды көбісі. Қалып жатыр. Уақыт келеді енді. Бірте бірте ол қағиданы біз басқаша қыламыз енді ол соған келеді. Егер де үйретін болса кейін жәкең қуанатын болады. Жәкең сияқты қалай еркектер келеді. Мен сот болдым, прокурор болдым деп, әуелі қой бақтырамыз онда, бірінші. Ана ауылдан сонда шыққан қой бағып, малдың қиын ойып, сол қойдың артында жүріп, бір жылына екі жылын өтіру керек. Ал Мұса пайғамбар өткен ғой 8 жыл қой бақтың. Сендерге сондай жасау керек та? Өйткені қарасаң ана көбісі қаламдан басқа ештеңе істемеген, өмірінде қиындық көрмеген, топ деген енді Құдайға жалғанып кетемін дейді да, ол болмайды ол. Еңбек ету керек. Бұл жерде иман да қазіргі де ауылдың адамдарында міне қарап отыр. Қазіргі жетіспей мына айналға жетіспей жатқан сол да, мен бала кезімде істедім дейді. Болды ғой сонан кейін де. Көшенің тік аяғы болдың ғой бәрін. Студент болма, бәрі дайын болса екен деп. Бәріміз студент болдық. Қара нанды тұзға батырып жеп жүрдік. Жетпейтін тұғын. Көрдік. Бірақ соның өзі қызықтығын. Әкеміз әйтеуір жеткізі шоғыр болып ешқандай қаттанмай. Бір студент кезде ауылға ана бақшаны жинауға, сыпырғыш бууға, мал сондайға баратын. Міне біздің каникулымыз соны істеп, бізге мінекей мына 100 сыпырғышты буасың. Сосын соны шешең апарып сатып келеді, сол ақшаң дейтін. Сол 100 сом тауышын болған, соны егуге бәрін қасамыз ғой, соны бұуға міндетті түрде каникулға түніменен отырып, күніне қып өзің болып, оңай емес қой, қолдан қол қалмайды, ана сыпырғышты булайып, сөйтіп, сосын шешеміз алады да ауданға кетеді арқалап. Апарып сатып келеді, және біз тез өтеді, сол ақшасын шығарып береді, сонымен біз сол студентпіз, енді соған келіп алып қайтамыз. Сөйтіп өсірді бізді, сол дұрыс екен.
әзіргіні қиындықтарын қарасам, бұл қиын өмір дейді. Не қиындық ол? От жағып атқан жоқ, шаршап жүрім деп қойды мұны. От жағып атқан жоқ, сиыр сауып атқан жоқ, ол істемен қолмен істеп атқан жоқ, дайын тамақта бәрде дайын тұрған, сонда нені шаршау мен түсінбеймін сонда? Шайтандық қой ол деген тұрған. Ол қимыл аз болғасын адам шаршай береді. Маған топқа жазыпты Гүлмиран. Бір жағы Гүлмиран кідірсің, еркектер тұрсың деді. Барсам ұйықтап жатыр, орнына тұрып деп. Бұл білмеймін ғой мен соны, мен жін. Маған кейде мен көбірек мына жарты сағаттың қамшын кезінде міндетті күндіз ұйықтап аламын. Егер де саған бір сағат асып кетсе, соны өзім уайымдаймын. Маған мына көбірек ұйықтап қойдың ғой деп. Ал енді түкті болған кезде мынаны қамшы өрем, алау өрем, әйтеуір бірдеңе жұмыс тауып аламын дейді. Бала дамбалдарын тігем өзім алып мен. Әйтеуір қимылдап отыру керек. Ал енді түк істемеймін. Күндіз әбәйдіп қан қабы қанпай ұйықтау деген мен үшін ол бұл. Қайта мен оны Гүлмираның мен барып тұрсам басқаша болатын еді. Айқай сонда болатын еді. Оны айтады, әр оны ұйқы деген арсыздық. Ұйқыны үнемі қысқартып үйрену керек. 3-4 сағат қана ұйықтап үйренсең де мінекей сол. Сөйтіп оған қарсы соғыс ашпайтын болсаң, ұйқы сені ол батыра береді, ұйыққа батыра береді. Ұйқы деген арсыздық ол. Сондықтан ұйқымен күресу керек. Ана уақытың бар екен деп жатып алып ұйықтау деген ол болмайды. Қайта мына соны ясай ұмытқаны екінті менен амырт. Амырттың анық әр кімнің өзін сендердің амырттан келетін уақыт болады. Кеше біз ана жетеулігі бардық қой амырт. Амыртта қасиет. Ол амырт деген қазір осы қасиет менгенді ба соның енді амырты келеді. Қазір күндізін келеді амырт келген кезде арпасып бастады. Сол кезде сені ұйқыға да тартады. Сол кезде сен мана күнәларыңа да жалғайды. Сол амырт деген ол күнәлігін жалғанатын уақыт қой. Қазір мысалы екінті менен қарасам мынау дұрыс ұйықтап жатыр, екінті мен ақшам арасында ұйықтап жатыр. Мен оңға кішкентай көзім мініп кетсе дәрет алып қиналам не ұйықтап кеттім деп. Соны айтқан сол рекордда сахар уақыт деген, соны ясауын күресіңдер деген ұйқыменен. Мұнда оны сол кезде ұйқыға тартады. Қарасам қор етіп ұйықтай береді да. Болды сен ана амырт жоғалтып алдың иманын. Ұрлайтын уақыт қой нағыз. Жындардың ғана жүре бастайтын уақыты. Сондықтан осы балдар бізге мына күн батып жатқанда ұйықтамай деп шешеміз ұйықтатпайтын тұғын. Үйден қуып шығатын тұғын. Бар жүгіріп келіңдер бар деп. А қазір қарасаң ондай жоқ. Сол тәрбиелер қаяққа кетті енді кемпір сендер сондар не болды? Балдар ұйықтай береді қазір. Оны ұйықтайтын уақыт ондай күн батар уақытта неге мен сұрайтын тұғын? Неге ұйықтамай? Сарғайып кетесің дейтін да. Оны білмеймін ғой сөйтсем ең түсінірім сарғыш қылымыз ана сапыра ұнығып кетеді көбейіп кетеді екен сарғышы теңдік кетті ойын бұзылады неше түрлі ойын кіреді